Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге күріш қосылған өте тойымды дәмді салаттың рецептісін ұсынамын. Ол үшін бізге піскен күріш, краб таяқшалары, осындай банкадағы кукуруза, қайнатылған жұмыртқа, қияр және де майонез қажет болады. Ең алдымен осы бізге қажетті ингредиенттердің барлығын 4 бұрышты кубик тәрізді етіп турап аламыз. Барлығын бір ыдысқа салып, дәміне қарай тұз қосамыз. Соңынан кукуруз бен майонезді қосып, жақсылап араластырамыз. Міне біздің салатымыз дайын. Салат өте дәмді, тойымды болып шығады. Міндетті түрде сіздерге жасап көруге кеңес беремін. Сіздермен бірге болған Балзияқ жол, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.